Атом электр станциясын салу жөніндегі референдум халық пен мемлекет үшін маңызды процесс. Оның құрылысына қатысты ашық талқылау еліміздің барлық өңірінде өтіп келеді. Осы салаға қатысы бар мамандардан бөлек кез келген адам өз пікірін білдіре алады. Мамандар Қазақстан энергетикалық қуат тапшылығын тартып отырғанын айтып жүр. Экономиканың дамылсыз дамуына ең алдымен үздіксіз энергия қажет дейді олар. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі халықтық штабтың ресми сайты іске қосылды. Жаңа портал AS2024.kz деп аталады. Сайт еліміздегі атом энергетикасының даму перспективаларын жан-жақты түсіндіруді мақсат еткен. Әлемдегі атом энергетикасының тарихы, атом электр станцияларының саны, оларды салудағы халықаралық тәжірибе және қауіпсіздік стандарттары туралы ақпараттар қамтылған. Атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум биылғы 6 қазанда өтеді. Мұны мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында мәлімдеді. Тиісті жарлыққа сол күні қол қойылды. Президент алдағы референдум кең ауқымды жалпыұлттық диалогтың тағы бір айқын көрінісі болмақ деді. Әрі осындай қадамдар арқылы жаңа қоғамдық саяси мәдениеттің негізін қаланатынын жеткізді. Ел өміріндегі әрбір маңызды қадам жұртшылықпен бірлесіп жасалуы тиіс. Атом электр станциясы туралы референдумға қатысты да дәл солай болуы керек. Былтыр мен бұл мәселе бойынша өз пікірімді айттым. Яғни референдум тақырыбының қоғам талқысына түскеніне бір жыл болды. Бұл азаматтарымыздың жан-жақты ойланып, салмақты шешім қабылдауына жеткілікті мерзім деп ойлаймын. Сондықтан мен үкіметтің ұсынысын қолдаймын. Референдумда қазақстандықтарға қойылатын сауалда нақтыланған. 6 қазанда халық Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе деген сұраққа жауап береді. Елде АЭС салу мәселесі көп талқылануда. Жария талқы барысында жоба туралы мәлімет, оған кететін шығын, станциялардың қуаты, АЭС салынатын орын мен құрылыс мерзімі туралы айтылды. Ұсынысты жұртшылық қолдаған жағдайда билік АЭС-ті 8 жылда салуға және әрекеткенде 12 миллиард доллар жұмсауға уәде беріп отыр. Атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің мәліметінше бүгінде әлемнің 31 елінде 415 ядролық энергоблок жұмыс істейді. Қазіргі уақытта 15 мемлекетте, соның ішінде Қытай, Жапония, Оңтүстік Корея, Ұлыбритания мен Түркияда жаңадан 61 атом станциясының құрылысы жүруде. Өйткені жаһандық күн тәртібінде көміртегі бейтараптығы мәселесі тұр. Осы тұрғыдан алғанда да аталған мәселенің маңызы арта беретін болады. Бұл ретте жаңартылатын қуат көздері тұрақты энергиямен қамтамасыз ете алмайды. Қазақстанда су электр станцияларының әлеуеті шектеулі, өйткені энергия өндіру үшін талапқа сай келетін өзендер жоқтың қасы. Заманауи атом электр станциялары көп деңгейлі қауіпсіздік жүйесімен жабдықталған. Қазақстанда атом электр станциясын салу туралы шешім қабылданған жағдайда оны жобалау, салу және пайдалану кезінде МАГАТЭ-нің халықаралық қауіпсіздік стандарттары қатаң басшылыққа алынады. Сонымен қатар шикізат базасы өзімізде, яғни уран бағасының өзгеруі бізге әсерін тигізбейді. Бұл электр энергиясына тұрақты әрі болжамды тарифтерді белгілеуге мүмкіндік береді. Елде энергия тапшылығы 2030 жылға қарай сағатына миллиардтаған киловаттан асуы мүмкін. Сәйкесінше тоқ тарта алатын көптеген гигаватты қондырғы қажет болады. Мамандар осындай болжам жасап отыр. Қазірдің өзінде тапшылық сезіледі. Бүгінде еліміз электр энергиясының жетпеген тұсын көршілес елдерден импорттауға мәжбүр. Мәселенің шешімі ретінде атом электр станциясын салу ұсынылып отыр. Жеті рет өлшеп, бір рет кесу керек. Кезінде талқылағанбыз. Бірақ уақыт өте қазір бәрі түсінді, что бізге тұрақты энергия көзі керек. Энергия баланста, жалпы әлемде қазір атом энергетикасы 10% тұрады. Жалпы қазір мына АЭС-ті 2.4 немесе 2.8 гигаватт соққан жағдайда, бұл сол әлемдік жалпы орта есеппен трендке бізге әкеледі 10%-дық. Содан бастасақ, ары қарай мен көре жатармыз. Қазіргі тапшылық 2500 киловаттқа жетеді. Бұл тым көп, сондықтан жақын арада елдің оңтүстік аймағы бұрынғы әдіске көшуі мүмкін. Яғни өңірлер жарықты әр сағат сайын өшіріп тұру тәсіліне келуі ықтимал, дейді халықаралық сарапшылар.
Меніңше, Қазақстан өзге елдердің атом өнеркәсібін зерттеген абзал. Мәселен, Қытай алдағы 50 жылда ең көп реактор салуды көздеген. Сондай-ақ, Францияны да айталамыз. Онда қуаттың 70%-ға жуығы осы атом энергиясынан келеді. Ұлыбритания болса тағы 2 станция салуға кірісті. Ал Жапония өзінің барлық 30 электр станциясын қайта іске қосуды жоспарлап отыр. Яғни бұл осы мемлекеттердің үкіметі де, халқы да мұның маңыздылығын біледі деген сөз. Сарапшының айтуынша, бүгінде әлемнің бір қатар елі атомды кәдеге жаратып жүр. Көшбасшылардың қатарында 5 мемлекет бар. Мәселен, АқШ-та 94, Қытай мен Францияда 56, Ресейде 36, ал Жапонияда 33 ядролық энергетикалық реактор жұмыс істеп тұр. Өнеркәсіптің қарқынды дамуы елдің келешегіне тікелей әсер етеді. Ауыл шаруашылығына ден қою қажет. Бұдан бөлек IT саланы да айталамыз. Олардың өркендеуіне энергия керек. Ал энергияны алу үшін тағы бір ресурстың қажеттігі туындайды. Мәселенің шешімі бар. Ол атом энергиясы. Қазақстанда жыл сайын энергияны тұтыну көлемі артып келеді. Бұл тұста сарапшылар тіпті бір станцияның өзі аздық етуі мүмкін деп отыр. Ал қазақстандықтардың пікірі осымен пара-пар. Олар атом электр станциясының игілігін көруіміз қажет дейді. Бізге атом электр станциясы өте қажет. Біріншіден ол бізге әлеуметтік, экономикалық жағынан, екінші, жастарға жұмыссыздығын азайтады. Жалпы атом электр станциясын салынғаны дұрыс деп ойлаймын, өйткені қазіргі таңда дамыған әлем елдерінде және өзге мемлекеттерді алып қарасақ та, онда атом электр станциялары өздерінің жұмыстарын бұрыннан бастап елдің экономикасына жаңағы өзінің үлесін қосып жатыр. Қолдаймын. Өткені ол экономикаға пайда келеді. Современная қазір эта станция везде. Атом электр станциясын салуды қолдайтын халықтың қарасы қалың. Демократия институты жүргізген әлеуметтік зерттеуге 8000 қазақстандық қатысып, оның 60%-ы құрылысқа оң көзқараста екен жеткізген. Ал 24%-ы станцияның салыну идеясына қарсылық білдірген. Қалған 14%-ы болса, таңдаудан тысқары қалуды ұйғарыпты. Қазақстандағы атомдық электр станция салу салудағы негізгі сіздерді алаңдататын сұрақтар бар ма деген сұрақ болды. Соған ең көп жауап берген, мысалы, егер пайыздық мөлшерден алса, 49,5% халықтың, қазақстандықтардың, олар денсаулыққа әсері деп белгіледі. Атом реактор станция дедік. Дегенмен жалпы ұлттық референдум болып, электр станциясының құрылысы мақұлданса, онда кадр әлеуеті қандай болады деген сауал орынды. Бұл істе шетте қалмадық. Ғылым және жоғары білім министрлігі ядролық инженерия бойынша атом электр станциялары және атомдық қондырғылар секілді арнайы білім бағдарламасын әзірледі. Атом электр станциясы салынатын болса, о жерге тек қана атом саласын мамандары ғана емес, о жерге бізде гидротехнологтар, яғни су саласын мамандары да қажет болады, о жерге бізге энергетика, жылу энергетикасын мамандары да қажет болады. Жаңа су министрлігі бізге тиісті сұрау салса, әр министрліктің өзінің сұранысына сәйкес мемлекеттік білім беру тапсырысын қалыптастыратын боламыз. Дәл осы бағыттарға бізде жыл сайын 5000-нан астам грант бөлініп отырады. Ел экономикасын дамыту үшін энергияның керегі рас. Сондықтан атом электр станциясының құрылысы қазір басты тақырыпқа айналып отыр. Оның нақты шешімі мемлекет басшысының белгілеген референдумда белгілі болады. Альмира Оразбай, 24 кезет. Елде 2029 жылға қарай электр қуатының тапшылығы 3 гигаваттан асуы мүмкін. Энергия тапшылығының орнын толтыру үшін атом электростанциялары қажет. Соның арқасында негізгі ресурс мәселесі шешіліп, экономиканың әр тараптануына жол ашылады. Ал атом қуаты жаһандық энергетикалық баланстың маңызды бөлігі. Атом электростанциялары әлемдегі электр қуаты мен таза энергияның 1/10 бөлігін өндіреді. Қазақстанға ол ең алдымен көмір энергетикасынан бас тарту үшін қажет. Бұл сала мамандары мен ғалымдардың тұжырымы. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.